қазанның 26-сында Алматыдағы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде 21-ші ғасырдың ғылыми ағартушылық парадигмалары, рухани құндылықтар аясындағы тіл және мәдениет тақырыбында халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Жиын педагогика ғылымдарының кандидаты, доцент, Қазақстандағы қазан төңкерісіне дейінгі ағартушы педагогтар шоқжұлдызының өкілі, лингвист, ғалым, журналист, аудармашы, ақын, ауыз әдебиеті нұсқаларын жинаушы, балалар жазушысы, әдебиет танушы, сыншы Шамғали Харесұлы Сарбаевтың 125 жылдығына орай ұйымдастырылған. Конференцияны университет ректоры профессор Балықбаев Такир Оспанұлы ашты. Ғалымның қазақ тілі методикасының кейбір мәселелері, жазып үйретудің әдістері, мектеп тәжірибелері, қазақ тілі методикасының программасы, үлкендер үшін әліпби, бірінші класс үшін оқу кітабы, үшінші класстың қазақ тілі оқулығына методикалық нұсқаулық және басқа да тәжірибе негізінде жазған еңбектері қазақ ағарту майданында білімнің шамшырағы болып жарық шашты, білімге ұғар жұрттың көзін ашты. Ғалымның бұл еңбектері өзінен кейін шыққан әдістемелік ұстанымдар мен оқулықтарға алтын арқау болды, десе көп қателесе қоймаспыз деп ойлаймын. Олай дейтін себебіміз Ахмет Байтұрсынұлы сынды қазақ білімпаздарының жазған төл басы оқулықтары мен аға буын оқулықтарына қазақ тілінің ең алдымен іргетасы дұрыс қаланған. Сол іргетастың сірә дұрыс қаланғанынан болар қазіргі қолданыстағы да оқулықтарымыз ана тіліміздің табиғаты мен болмысына лайық деуге болады. Шамғали Харесұлы Сарбаев жазған қазақ тілінің оқыту әдістемесіне қатысты еңбектері мен оқулықтары әдістемелік ойдың дамуына зор үлес қосты. Бұл ғалымның рухани қайраткерлік тұлғасының бір қыры. Шамғали Харесұлының өмір жолын, ғылыми творчествосын зерттеу, ғылым нәтижелерін жалғастыру бүгінгі ғалымдарға аманат десек артық болмайды. Бүгінгі конференцияда еліміздегі ағартушылық пен ғылым білімнің бастауында тұрған көрнекті тұлғаның педагогикалық, әдістемелік, лингвистикалық, әдеби мұраларының мән маңызын ашып көрсетумен қатар дәстүрлі ұлттық құндылықтарымызды насихаттап кеңінен таратуға ықпал етіп ілгерідегі зерттеулеріміздің тиімділігін арттыра түсуді көздейді. Сонымен бірге өткенімізді қастерлеп келешегімізді көркейтудегі ізденістердің ықпалын тигізері сөзсіз. Бүгін осы конференцияда Шамғали Сарбаев атамыздың елімізге еңбегі сіңген ұрпақтар туралы да қысқаша айтып кетуді қажет деп санаймын. Академик Шора Шамғалиұлы Сарбаев атақты ғалым, тіл білімінің белгілі маманы, ол кісінің еңбектері тек қана біздің республикамызға емес әлемнің көптеген елдеріне белгілі маман болған. Ал екінші ұлы Болат Шамғалиұлы белгілі музыкатанушы, қазақтың ұлттық музыка аспаптарын жинаушы және зерттеуші ретінде үлкен танымал. Шамғали Харесұлының немересі Қайрат Шораұлы Сарбай белгілі мемлекет қайраткері, президенттің көмекшісі, сыртқы істер вице-министрі болып қызмет атқарған. Қазір Қазақстан Республикасының Австрия Республикасындағы төтенше және өкілетті елшісі, Қазақстан Республикасының Вена қаласындағы халықаралық ұйымдар жанындағы тұрақты өкілі. Ал осы конференцияны ұйымдастыруға тікелей қатысқан атамыздың немересі Майра Шораұлы белгілі ғалым, профессор. Бүгінгі біздің залымызда Шамғали атамыздың қызы Дина Шамғалиқызы отыр, Қайрат Шораұлы отыр, Майра Шораұлы отыр. Барлықтарыңызды осы конференцияға қош келдіңіздер деп. Шамғали Харесұлы 20-шы ғасыр басында түрлі әліпбиге өту жұмыстарына белсене қатысып, қазақ тілін өзге ұлт өкілдеріне оқытудың ғылыми негіздерін қалады. Конференцияға қатысқан зиялылар ғалымның еңбегі мен жетістіктері туралы айтып жатты. Оған енді бәріңізді білеміз, енді рух, рух осындай бір табиғаты, қатал жерде өмірсіздік табиғаты, онша өзі бір не құм, не сол таста кейде биік рух осындай жерде пана табылады. Әулие Сарбаевтардың әулиеті соған дәлел деп болады. Қараңызшы, сол ұрпақтан ұрпаққа келе жатыр. Бұл тарихты дұрыстап неше зерттеу керек, және дұрыстап жазу керек, және де мен осы мәліметпенен дайын таныстанда үлкен кино түсіруге болады. Кәдімгі сол өзімізді ана мың үлгі, мың тірілген қазақ не себепті, не қандай біздің азаматтардың сапасы арқасында аман қалып келе жатқан халық ұлт екенімізді сонда көруге болады. Шынымен соданыр бірінші мектептер сол кезде 18-ші ғасырдың аяғында басталған, және де
мына ұрпақтан ұрпақ енді сарыбай дейміз, содан кейін қарес, шамғали, шора, қайраттар мына келе жатыр. Ол қасиетті әулие, біз оны жақсы білуіміз керек. Ал енді мына олардың істеген еңбектері бәрі шетінен өте дарынды. Мен ана мына Балат ағамызды жақсы білуші едім. Ол кісі мына енді сендерде мына өздері қазір қазақтың ұлттық аспаптарын зерттеген адам деп атап жүрміз. Ал енді сол кезде 60-шы жылдары сондай ізденіске бар, оған да жүріп керек, оған да еріп, сондай үлкен азаматты сана сезім керек. Және де бұл өте қиын жұмыс болды, оған ешқандай үкіметтен демеу болған жоқ. Оның өз қаражатына барып Монғолиядан сонда қазақтың сол аспаптарын жинап, содан кейін ал енді сол аспаптарды жинап осында ойнатып оларды, соның ішінде мына Монғолиядан келген болмаса отырардан табылған сол састырнайларды ойнатып, содан кейін соның барлығы мұрагистатлиетіміздің ғажап оркестрін құруға сол негіз болды, мүмкіндік болды. Еліміздің ағартушылық лигінің бастауында тұрған тұлғалардың педагогикалық, лингвистикалық және мәдени мұраларын зерттеп-зерделеуге, ғылыми зерттеулердің тиімділігін арттыруды мақсат еткен халықаралық конференцияға ғалым туған туыстары, жоғары оқу орындарының ұстаздары, ғалымдар мен зерттеушілер, білім беру саласына жауапты мемлекеттік органдардың өкілдері, кітапхана, мұрағаттар, мұражайлар қызметкерлері, бұқаралық ақпарат құралдары тілшілері және қоғам қайраткерлері қатысты. Жиын соңында педагогика ғылымдарының кандидаты Ерғожина Шаттық Лесбекқызының Шамғали Сарбаевтың әдістемелік мұрасын оқыту атты оқу құралының тұсауы кесілді.